Мына жақта деген е. Так, че-то мына жақта деген, аха, осы деген Андрей деген баланың үйі емес пе, е? Осының ішіндегі, ё-моё, елкасын ұрлап кетейін, так, мынаның терезесін шағып, короче, осы жерден кіріп кете қояйыншы, ё-моё. Ойбай, так, ой, терезеден кіре алмайды екенмін, ұрсын, жарайды. Ешкім жоқ па үйінде? Че-то ешкім жоқ сияқты, жарайды, ондай болса. Оппана, ха-ха, міне тұр ғой елка. Так, алып кетеміз, опа. Енді сыймайды ғой, е. Жарайды, короче, бүйтіп, мына жақтан бүйтіп, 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 бүйтіп лақтырмасам. Ойбай, ау, мынау че-то бәлекет болып қалып отыр ғой, е. Ойбай. Қалай алып кетсем болады екен, ә? Мына бәлекетті қазір, ондай болса қазір есігін сындырып кетемін мен. Мә саған, есігі саған. Ё-моё, бәлекет несі керек еді маған. Так, опа, давай, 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 тартса, ё-моё, ай, тартылмайды. А, болды, все, тарттым. Опа, опа, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ойбай, светті өшіріп алып алдым, вот так. Жағай, ойбай, светті. Так. Шық, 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 шық. Тан, ё-моё, шыға алмай жатырмын. Шығара алмай жатырмын. Опа, давай, давай. Ойбай. Мә, қиналып кеттім ғой, бір елка ұрлайын деп. Опа, все. Все, болды, ұрлап кеттім. Лох Андрей. Керек болса өзі алып кетсін. Аяқта аяқ қалған жоқ бар ғой, ё-моё, осы Соник сенімен жүрсем дейтін. Мә, күнде бар ғой, О. алыс жолдағы жерге О. апара бересің бар ғой. Қайдағы сол ғой сен О. дейтін, шаршамайсың ғой. Ойбай. Е, короче, бұрын ничего, е, Андрей, зато качок боласың. Қыс бойы Е, качок болып е? жатқан қыздардың бәрі саған қарайтын болады. Демей ақ қояйын. Не Ей, болды? мына есікті кім ашып кеткен? Не болды? Е, біз жауып кетейік қой, Ой, есікті білмеймін. құлыптап кетейік қой. Қой, білмеймін. Мен Ей, емес мына ашқан. есікті ашып тұр. Точно айттым. Терезе. Е, терезең шағылып кеткен сен, прикинь. Ё-моё, Ма? үйге ұры түскен ба Еба. не? Мына есік ашық тұр. Ё-моё. Ей, мына бөлменің есігі жоқ. Есігің қайда сен? Еба. Стульчик құлап жатыр. Есігің. Ей, Ана жаңа шырша жылдық қайда? шырша? Шыршаны кім алып кетті? Е, мен емес, е, Ё-моё. маған қарама, мен емес. Е, мен айттым саған, алыс жолға бармайық деп. Алыс жердегі заттарға апара бермеші, мен болды, шаршадым бар ғой. Аяқта аяққа еще үйге ұры түскен бар ғой, енді не істейміз, Соник? Мә, Мен білмеймін. шыршаны Мә, ұрлап білмеймін. кеткен. Е, Е, енді не не істейміз? істейміз? Е? Е, давай онда Е, бүйтейік. білесің бе? Мынандай миф бар ғой, білесің бе? Кезінде мен маған доктор Эгман айтқан, короче, түн ішінде осы 1 қаңтарда, білесің бе? Короче, аяз атаның қорқынышты түрі жүреді екен, скелетке ұқсайтын. Сол, короче, адамдар жоқ кезде, ұйықтап жатқан кезде, андай Новый годный шыршаларын алып кетеді екен, прикинь. Жаңа жыл Ё-моё. Е, шыршаларын. сонда біздікін алып кетті ма? Или жоқ, сенбеймін мен. Ондай По-моему, шығар. бір ұры Ондай шығар. андай елка алуға ақша жетпегеннен кейін осы ұрлап кетті ме екен? Е, жүр, онда камераны көрейік та, Білмеймін. телевизорда камера жалғанып тұр еді. Давай онда камераны Жүр, көре жүр. салайық. Давай, кірші. Жүр, жүр. Жоқ, қосшы, қалай қосушы еді, сен білетін едің ғой. Қазір, қазір, күте тұр, камераны қосып жіберейін қазір, күте тұр, ё-моё, бар ғой мына жақта деген. Так, Қазір, жалғап күте тұр. жібер. Мына сумканың ішінде бар, қазір, күте тұр, мына сумканың ішінде бар. Опа. Так, Все, давай, қазір қосып жалғайын, жібер. күте тұр. Так, Опа. ё-моё. Мына кнопканы басып жіберейін қазір, күте тұр. Опа. Все, бастым ғой деймін вроде. Так, Қазір кәне. тағы бір кнопка басу керек, күте тұр қазір. Ё, мына кнопканы басып жіберу керек, міне. Опа, опа, Всё, все, енді, бастым по-моему, ал. көрсетеді. Ема! Е, Соник. Бұл сенің айтқан шын ба? Е, натуре Мәссаған. Ема, болып шығып тұр ғой. камераларға түсіп қалыпты кәдімгідей түрі қорқынышты. Ема. Ема, біз енді не істейміз енді? Елка, елканы мама папам білесің бе, біліп қойса мен не істейтінін? Көміп тастайды ғой мен тірілей жерге, білесің ба сен? Ё-моё. Мә. Күнде көміп жатыр ғой, ұрсаң қорықпай ақ қойсайшы, көміле берсейші. Шығарып алам. Үйреніп кеттік қой десе уже, ё-моё. Е, қумаш. Кеше Желание қарағанда жоқ. көміп тастадың ғой сен. Е, уже желание жоқ, уже астында дейтін құрттар бар, андай неше түрлі жәндіктер бар, қумаш. Өзім мысалы жердің астынан жүргім келе ма, например ше? Е, лучше арықта тез тез ана Көрдік қой. жерге новый есік, новый терезені сен қойып таста десең де, қойып қояйық. Е, И потом қуасың ба? барып жаңағы аяз атаны табайық, қай жаққа кеткенін, ізінен ана қарда ізі қалушы еді ғой. Жүр, кеттік, давай, кеттік, сол аяздан тауып Жүр. елканы, шыршамызды қайтарайық. Далада қар жоқ қой. Далада қар жоқ қой, мынау ступенькалермен кеткен ғой осылай, қуасың ба? Қалай табамыз оны біз? Е, бірақ Ё-моё. мына біздің алдымыздан кездескен жоқ, значит, мына жаққа қарай кеткен деген сөз. Бері кел, мына жаққа қарай кеткен деген сөз ғой. Давай онда осы жаққа қарай Жүр. барайық ал. Ё-моё. Жүр. Ема, келдік пе, Соник? Мә, үстіме Е, қалың киіп Андрей, ұмытып кеттім ема, ғой. мына жақта салқын ғой ау. Е, айтпа, ё-моё, бірден келіп қалдық қайта. Алыс таулардан асып, ё-моё, қара, қаншама таулардан өттік біз дейтін. Может, Е. тау емес қой, қуасың ба? Жүр, Е, кеттік, короче, точно мына осы жаққа. жерде ойлайсың ба? Мә, мен че-то Осы күмәнім бар, жер бұл емес сияқты сияқты ғой, бар ғой. ұқсайды ғой. Ұқсайды Әдемі ғой ғой соның мынау. үйіне. Біреудің үйі сияқты бар ғой. Менде оқ дәрі бар ғой, қарасайшы, оқ дәрі бар ғой. Кәні. Көріп Типа андай тұрсың ба, ұйықтатып мына тастай ма, ұйықтатып тастай ма, не істейді ол? Не, бұл не, ұйықтатып тастайсың, Е, короче, бар ғой. Е, тоқта онда. Байқа енді, короче, саған тиіп кетпесін. Жаймен онда, жаймен. Ой, ой. Ебанан. Үй деген подарка болып жатыр ғой. Ё. Қайда біздің шырша? Қайда біздің шырша, шынымен? Е, шыршаны қойшы. Мына жердегі подаркаларды алып кетсек те жетеді, жетіп жатады бізге ше. Андай үйге апарып қоямыз негізі. Мына жақ Санта, құбыжық Санта Клаус қайда? Андай Әне тұр ғой біздің шырша. Шырша біздің әне тұр ғой. А, міне тұр Ема. екен ғой. А, мына жақта тұр екен ғой. Әкеп тастаған, қарашы. Е, ана жерде отыр. Е, ана жерде. Басын атайын ба? Басын атайын ба? Басын атайын ба? Ұйықтатып таста, ұйықтатып таста. Мә! Всё. Ұйықтаған сияқты. Талқып қалған сияқты что-то. Е, жүр. А, ана жақта есіктен келіп жүр. Есік жап, есік жап. Айналып барайықшы, ё-моё. Жүр, кеттік. Ей, қаяққа кетіп қалдың? А, міне тұрсың ба? Ема, біздің шырша міне тұр ғой. Алып кетесіз, дай далаға шығарып қойшы мынаны. Далаға шығарып қойшы, сразу алып кететін, ё-моё. Давай шығар. Кетпейік қазір, мә. Домалап кетпесін, байқа. Жүр, кеттік. Е, Е, жүр. жаппаса еу. Артынан барайық, артынан барайық, жүр, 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 артынан барайықшы. Мәссаған. Тупойсың болды, ұйықтап жатыр ғой так та. Ей, мыналар кімдер? Е, Не ол? мыналар кімдер? Мыналар сен- Ойбай, мыналар кімдер еу? Бізде автомат алып келмеген сияқты едік бар ғой. Мә, алып келу керек еді. Ё-моё, айттым саған. Ой, айтпаған екенмін ғой. Е, ладно, бірдеңе қылып енді күресіп та енді. Өзің дәу дәу кулактарың бар енді, Наклз сияқты енді. Наклздікінен кішкентай болса да енді еппейсің ғой. Давай енді. Айырып тастайсың ғой. Ойбай, мынаның айыру қалай болады екен мынаның? Ей, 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 ей! Оқтар атам мен, Ой. вот оқтар дофига менде. Ат, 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 Мә ат, саған, ат, мә, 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 мә. ат, ат, ат. Айбай, нар деген, айбай, мен бетіме жабысып отыр ғой, ау. Андрей, Ой. кішкене көмектессейші, ё-моё. Ой, Айбай, мына оқтарың күшейтпей жатыр ғой. мә саған. Мә, Еба. ё-моё, мә саған, Мә, мә. мә, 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 айбай, оқтарым вообще жетпей жатыр күші. Менде доктор Эгман несі бар? Қара, байқап тұр, еу, Андрей, байқа, айбай. О, Ема, өртеп жібердім. е, байқашы, маған Мынау, атып мынау, мә. Ах, ема, ема, ема. Жоқ. Күлі қылып жатыр ғой бәрін. О, таракан, таракан. Ем жоқ бұл жерде. Ой, Тараканды өлтіріп таста. Өлтіреміз басымды бұндай жабысып таракандар. Все, болды, таракандарды өлтіріп тастадым. Ё, Все, е, е, Андрей, мына все, нормально болған сияқты. мына мынаға көтеріп қарайықшы, е, Кірші, давай, кірші, кірші, кірші. Сол не бар сияқты, бір бәле бар сияқты, что-то бар ғой. Жүр, давай. Е, мына Еба. қара, карта. Не мынау? Әлемнің Түсі карта? картасы. Е, Әлемнің по-моему. картасы ма? Мына жақта. Е, мынау бар ғой, әлем бойынша өзінің шыршаларын іздейтін сияқты подаркілерді ұрлап сөйтіп. Е, мына, е, Ойна, мына мынау қара, мына бәрекет. жерде вулкан тұр. Типа осы жерге вулкан жағады. Е, мына қара, Еба. бір мынандай мынандай зат бар ғой, мынандай ұзынша адам сияқты. Сол соңғы рет Е. бізде Қазақстанның үстінде тұр. Ема, дәл мына Каспий теңізінің Ема, жанында. қоймыш. Ақтөбеде. Е, ё-моё, бізге келіп тұр ғой. Еба. Мәссаған. Ем. Е, сонда біздікі Қайда? Міне, вот Еба, натур, е? сырып кетті. Е, Мә, жалмауыз екен ғой. е, чё там? Бас істемейді екен ғой. Е, жаңа ұйықтады ма, е, не істейміз, е, көріп барып бірдеңе біліп алайық, е? Жүрші, атып өлтіріп тастаймыз а. Сөйтесің ау, бірдеңе істейсің ау, ё-моё. Жүр. Так, Кеттік, Андрей, ема, мынаны атып тастаймыз бе? Кеттік, жүр, кеттік. атып дегенше ұйықтап жатқан жоқ па еді ол? Тұрып кеткен сияқты, что дауыстар шығып жатыр. Е, тұрып Андрей, кетті ғой. Ат, О, Андрей, ат, атам, ат, атам. Е, қолын Опа. көтереді. Өлмеді, өлмеді, өлмейді, прикинь, Өлмейді. Өлмейді. Е, О. Е. Наконец-то. Істе. Өліп Джек қалды ма? Скеллингтон Санта дейді. Джек Скеллингтон М. екен ғой оның есімі. Мәссаған, Ема, құрсын. өлді ма десе. Ойбай. Е, балалар, ема, сендер енді мені жеңіп кеттіңдер, е? А, бәлем, бірақ бір күні мен қайта ораламын, менің екінші клондарым бар. Клондар. Давай, давай, тона, ей, тона, тона, заттарын Алып тона. Алып кет, алып кет, барлық подарка. Мәссаған. Подарка алып кет, бәрін Аш, тона, есікті аш, ё-моё. есікті аш, есікті аш, давай, давай, Тона, бәрін. тона, ема, тона, от Тона. души, ема, PlayStation 5 бар. PlayStation 5 Ема. плюс бар. Ал, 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 ал. Кән, сондай Көріп болса, қойдым. ема. Подарок сыйлаған екен, давай, бізге бола берсін подарок. Біз ғой құтқарған олардың подаркілерін. Соны айтам, бәрін. Давай, давай, Бәрі, давай, бәрі подарканы бізге алып аласың дейсің ғой. давай, Ема. давай. Ішіне Ема. маған ше RTX, RTX 6090 бар компьютер бар екен. Ема, ал, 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 бәрін ал. Ал, бәрін ал. Ё-моё, Соник, біз Ема. подаркаға бай қалдық бар ғой, осыны біздің елканың кезін. Елканың арқасынан, а, елкамызды да алып кетеміз. Жақсы болды. Мә, Соник бар ғой. Сен Менің бар ғой, арқамда ғой. Иә, сен мені көтеріп осы алыс жерлерге алып келесің ғой, басыңа Ойбай, отырғызып алып. елка. Просто ол жерлер. Қумашы, басына отырғызып ал, артық енді қумашы, өйтіп алып келмеймін ғой мен сені. Қумаш. Всегда сөйтіп жүреміз ғой, анда санда енді алыс жолға О, жетіп маш, арқама шығар, может. Басыңа отырамын ғой мен сенің, басың дәу, арқаңа сыймайды ғой. Қумаш, арқам жер, может, арқама отырасың, басты қатырмашы. Қумашы, мә. Мен Соник, сенесің сен бе, арқаң дейтін басымда басың. отырсаң, басымда отырсам, құлап қаламын ғой. Қуасың ба, кішкене ойлансайшы. Арқаң, арқаң. Короче, болды, кеттік, мына заттардың бәрін салып алайық, от души дап кеттік. Жүр енді, тасиық енді. Әсіресе мынау мына тамақ ұнап тұр бар ғой ше. Печенье ма? Ема, кеттік. Е, печенье плюс макс про макс қой. Мә. Кеттік, жүрейік. Күшті, кеттік онда. Анау мына подаркілерді бәрін алып, енді қазір тасып, мә, бәрін дейтін. Тасиық. Е, так, бәрін Кетейікші, жинап ал. PlayStation 5. Е, ана елканы, е, ана қалай алып кеткен екен оны жалғыз өзі, мына подаркалармен бәрін? Е, мүмкін емес қой Сол оның ғой. бәрін. Қалай тасып жүр? Соны айтамын ғой, неге алып кеткен екен, түсініксіз. Или оның бір машинасы бар ма екен? Машинасы болса, жүрсе, онда машинасын іздеп көрейік те, оның қай жерінде екен. Е мое, машинасы болса. Бар шығар, е. Е, Ойбай. может, болуы да мүмкін. Е мое, жүр, кет, мына жақтарды қарап көрейік кәні.